Сәлем, дәстәр! Бала пән анасының түкілі эфирінде көм тапқыр бадылымасы. Эфир жүргізушісі мен Елнұр Асқарова. Өздерімен қайта түкілі эфирде жүздесі отырғанына қуаныштымын. Түкілі эфир нөмері 75-70-00 және 75-70-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Жеңімпаздарымызға балапан анасынан арнайы сыйлығымыз бар. Ал бүгін, достар, үйшіктер ойынын ойнаймыз. Алдымен ойынның шартын түсіндіріп өтейін. Экранда үйшіктер беріледі. Үйшіктерде 24 жануар мекен етеді. Әр жануардың терезесінде ұпай сандарымен өзге де белгілер жасырылған телефон шалған қатысушымен ойынды екеуіміз бірге ойнаймыз. Алдымен қатысушы бастайды. Ол өзіне ұнаған жануарды таңдайды. Егер ұпай саны көрсетілсе, бірден ойыншының қоржына түседі. Кезең маған ауысады. Осылайша ойын жалғаса береді. Егер жануардың бірін таңдағанда қызыл белгі шықса, ол ойыншы бір жолға таңдау еркінен айырылады. Тиісінше, келесі ойыншы екі рет өзіне ұнаған терезені таңдайды. Көңсіз смайлик шыққан қатысушы бірден жеңіліс табады. Сондай-ақ сәбет талымы шықса, ойыншы бірден ұпайға иеленеді. Ойын шарты түсінікті деген ойдамын. Бізге хабарласқан алғашқы көрермен бар. Сәлем, досым. Есімің кім? Сәлем. Мен атым Айса. Сен кім ешердесің? 9 жастам. Бәрекелді, қай қалада хабарласып тұрсың? Алматы қаласынан. Бәрекелді. Ойын шарты мен танысын ғой? Иә. Олай болса, ойынымызды біз бастаймыз. Ойын экранға берілсін. Мінекей, ойын экранға берілді. Айша, ойынды сен бірінші бастай ғой. Қай жануар таңдайсың? Мен мысық таңдайын. Мысық ашылсын. Мінекей, мысық ашылды. Мысықтың ішінен 5 алма шықты. Енді менің кезегім. Мен араны таңдайым. Ара ашылсын. Мінекей, ара ашылды. Араның ішінен бір ұпай шықты. Енді сенің кезегің. Мен сиыр таңдайым. Сиыр ашылсын. Мінекей, сүйір ашылды. Сүйірдің ішінен екі пай шықты. Енді менің кезегім. Мен қай жануар таңдасам екен? Мен таңдаймын, арыстан таңдаймын. Арыстан ашылсын. Қап, маған көңілсіз смайлик шықты. Айша, құттықтаймын, сен демек осы ойынның жеңімпазы атандың. Сонымен, Айша, сен сәлем жолдасың болады. Кімге сәлем жолдайсың? Мен отбасыма, достарыма, апама сәлем жолдаймын. Жақсы. Айшаның достарына, отбасына, ата-әжесіне сәлем жолдаймыз. Хабарласқаныңа көп-көп рахмет, сау бол. Достар, өздерің білесіңдер. Жеңімпаздарымызға балапан анасының атынан арнайы сыйлығымыз бар. Тікелей эфир нөмірі бір қайталап өтейін. 75-70-00 және 75-70-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Ал бізге хабарласқан келесі көрермен бар екен. Сәлем, досым. Есімің кім? Сен түкілі эфирдесің. Алло. Сәлем, сәлем. Алло. Сәлем. Менің есімім Мади. Бәрекелді. Жасың нешеде? Менің есімім Мади.
танысқаныма қуаныштымын. Мәди, сен теледидердің даусын ақындатып қой. Мен ақындап қойын. Бәрекелді жарайсың. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Олай болса, ойынымызды бастайық. Ишіктер экранға берілсін. Мінекей, ишіктер экранға берілді. Мәди, ойында сен бастай ғой. Мен аюды таныстайын. Аю ашылсын. Аю ашылды. Аюдың ішінен үш ала шықты. Енді мені кезегім. Мен таңдаймын. Қайдан аттандасам екен? Мен пингвинді таңдайым. Пингвин ашылсын. Мінекей, пингвин ашылды. Пингвиннің ішінен бес ала шықты. Енді сенің кезегін. Мен бүркітті таңдайым. Бүркіт ашылсын. Мінекей, бүркіт ашылды. Бүркіттің ішінен төрт ала шықты. Енді менің кезегім. Мен балықты таңдайым. Балық ашылсын. Мінекей, балық ашылды. Балықтың ішінен үш бай түсті. Енді сенің кезегін. Мен арстанды таңдайым. Арстан ашылсын. Мінекей, арстан ашылды. Арстанның ішіне төрт бай шықты. Енді менің кезегім. Мен қайнатты тұрсам екен. Мен итті таңдайым. Ит ашылсын. Иттің ішіне екі алма шықты. Менің қоржынына жалпы 10 бай. Сен бір пайда алды келе жатырсын. Енді сенің кезегін. Мен арыстанды таңдайым. Арыстан ашылсын. Арыстан ашылып қойды ғой. Басқа жаңа таңдасын болады. Жақсы, жалбарыс ашылсын. Жалбарыстың ішінен бес алма шықты. Жалғастырайық ойынымызды. Кезек менде. Мен көбелекті таңдаймын. Көбелек ашылсын. Көбелек ашылды. Көбелектің ішінен екі алма шықты. Енді сенің кезегін. Мен пілді таңдаймын. Піл ашылсын. Мінекей, піл ашылды. Пілдің ішіне үш алма шықты. Енді мені кезегім. Мен қасқырды таңдаймын. Қасқыр ашылсын. Мінекей, қасқыр ашылды. Және қасқырдың ішінен бір алма шықты. Енді менің кезегім. Мен таңдаймын. Мен түйені таңдаймын. Түй ашылсын. Түйенің ішіне төрт бай шықты. Енді сенің кезегін. Мен қоразды таңдаймын. Қораз ашылсын. Сені құттықтаймын. Сені себет толы алма түсті саған. Сенің қоржыңа бөрден 10 пай қосылды. Демек сенің қоржыңда жалма 6 пай. Ал менің қоржынымда 17 пай. Енді менің кезегім. Мен сиырды таңдаймын. Сиыр ашылсын. Жақсы. Сиырдың ішінен 3 алма шықты. Енді сенің кезегін. Мен дасбақаны таңдаймын. Дасбақа ашылсын. Дасбақаның ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен араны таңдаймын. Ара ашылсын. Ара ашылды. Араның ішінен бір алма шықты.
Енді сені кезегім әді. Мен ешкім таңдайым. Ешкі ашылсын. Ешкі ашылды, ешкін ішінен екалына шықты. Енді мені кезегім. Мен таңдаймын. Мен ұлуды таңдайым, ұлу ашылсын. Таспақаның ішіне бес алма шықты. Сонымен ойын енді қызықтыға түсті. Енді кезек сенде. Мәди, байланыстасың ба? Достар, Мәди мен байланыс үзіліп кеткен секілді. Жақсы, Мәди еншіпесін. Келесі ойында тағы хабарласың болады. Жақсы, сау бол, хабарсыңа көп-көп рахмет. Достар, ойнымызды жалғастырайық. Жануарлар әлеміне саяхат жасап, үшік ойнына қатысқын келсе, 75-70-75-01 телефон нөмеріне хабарласындар. Астана қаласының коды 8-71-72. Бізге хабарласқан тоғы көрімен бір екен. Сәлемдісің? Есімің кім? Сен тікілі эфирдесің. Сәлем. Сәлем, сәлем. Алдымен танысалайық. Есімің кім? Бекарас. Бекарас. Жасың нешеде? 9-да. Бәрі келді. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Олай болса, біз ойнымызды бастаймыз. Ойын экранға берілсін. Міне, ойын экранға берілді. Бекарыс, ойынды сен бастай ғой. Арстан. Арстан ашылсын. Арстанның ішінен екім ашықты. Енді мен кезегім. Мен таңдаймын. Бүркітті таңдайым, бүркіт ашылсын. Бүркіт ашылды. Бүркіттің ішінен бір алма шықты. Енді сенің кезегін. Ат. Ат ашылсын. Ат ашылды, аттың ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен таңдаймын. Қайдан аттың тасым екен? Мен көбелікті таңдаймын, көбелік ашылсын. Мінекей, көбелік ашылды, көбеліктің ішінен үш алма шықты. Кезең сенде. Түйе. Түйе ашылсын. Түйенің ішіне бірті машықты. Енді менің кезегім. Мен таңдаймын. Қайдан аттыңдасын екен. Мен пингвинді таңдайым. Пингвин ашылсын. Пингвинінің ішінен бір алма шықты. Менің қоржында жалпы 5 ұпай, ал сенің қоржында 8 ұпай. Сен менен 3 ұпайға алды келе жатырсың. Ойынымызды жалғастырайық. Керек сенде. Түлкі. Түлкі ашылсын. Түлкінің ішінен 3 ұпай шықты. Енді менің кезегім. Мен балықты таңдайым. Балық ашылсын. Алақай, маған сөйбет талама түсті. Менің қоржыма бірден оны пай қосылды. Бекар, сенді сенің кезегін. Ит. Ит ашылсын. Ит ашылды. Иттің ішінен үш пай шықты.
Енді мен кезегім. Мен тілді таңдайым. Піл ашылсын. Піл ашылды. Пілдің ішінен төрт алма шықты. Енді сенің кезегің. Қоян. Қоян ашылсын. Қоянның ішінен бір пай шықты. Енді менің кезегім. Мен таңдаймын. Мен сиырды таңдаймын. Сиыр ашылсын. Сиырдың ішінен төрт алма бар екен. Мені қоржында жалпы 23, ал сенің қоржында 15 ұпай. Сонымен ойнымызды жалғастырамыз. Кезек сенде. Аю. Аю ашылсын. Аю ашылды. Аюдың ішінен үш алма шықты. Енді менің кезегім. Мен таңдаймын. Мен тасбақаны таңдаймын. Тасбақа ашылсын. Тасбақа ашылды. Тасбақаның ішінен бес алма шықты. Енді сенің кезегінде. Жолбарыс. Жолбарыс ашылсын. Жолбарыстың ішінен бес ұпай шықты. Енді сенің кезегің. Қай жануарды таңдайсың? Қасқыр. Қасқыр ашылсын. Қасқыр ашылды. Қасқырдың ішіне төрт алма шықты. Енді сенің кезегің. Бекарыс. Керік. Қайын ұрттың дейсін. Керік ашылсын. Қапсаған қызыл белгі түсті. Яғни мен өзіме ұнаған терезіне екі рет таңдай алам. Мен ұлуды таңдаймын. Ұлу ашылсын. Ұлу ашылды. Ұлудың ішінен екі алма шықты. Енді мен таңдаймын. Араны таңдаймын. Ара ашылсын. Араның ішінде бір алма шықты. Енді сенің кезегің. Атеш. Атеш ашылсын. Атеш ашылды. Атештің ішінен бес алма шықты. Енді менің кезегім. Мен зебраны таңдаймын. Зебра ашылсын. Зебраның ішіне екі алма бар екен. Енді сенің кезегің, бекарыс. Мысық. Сонымен мысық ашылсын. Мысықтың ішінен бес алма. Енді менің кезегім. Мен қойды таңдаймын. Қой ашылсын. Қойдың ішінен екі алма шықты. Бекарыс, сенің кезегің. Қошқар, қошқар. Ешкі. Ешкі ашылсын. Саған көңілсіз мәлік шықты. Ойынды осы жерден демек тоқтатамыз. Жақсы күн кейін түспесін. Бұл ойында тек қана сәттілік болса болды. Кімге сәлем жолдайсың? Кім? Әжеме. Ата-анама. Жақсы, бекарыстың ата-анасына, әжесіне сәлем жолдаймыз. Хабарсыған көп-көп рахмет. Сау бол. Балапан анасы қосулы болсын. Достар, жеңімпаздарымызға балапан анасының атынан арнайы сыйлықтарымыз бар. Тікелей эфир нөмірі тағы бір қайталап өтейін. 75-70-00 және 75-70-01. Астана қаласының коды 8-71-72. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлем десем. Есімің кім? Сәлем. Сәлем. Есімің кім? Алдияр. Бәрекелді. Расың нешеде?
Алты. Бәрекелді. Ойыншы әрекметінсің ғой? Да. Олай болса, ойынымызды бастаймыз. Ешіктер екранға берілсін. Ешіктер берілді. Қай жанаттандайсың? Айу. Айу ашылсын. Айу ашылды. Айудың ішінен үш алма шықты. Енді сенің кезегің. Мен таңдаймын. Мен балықты таңдаймын. Балық ашылсын. Қап, маған қызыл белгі шықты. Ал дияр, сен демек өзіне ұнаған терезені екі рет таңдайлысың. Таңдай ғой. Ара ашылсын. Ара ашылды. Араның ішіне екі алма шықты. Тағы бір рет таңдай ғой. Демек маған қызыл белгі шықты. Мен таңдай мысық. Мысық ашылсын. Мысық ашылды. Мысықтың ішінен үш алма шықты. Енді менің кезегім. Мен таңдаймын. Көбелекті таңдаймын. Көбелек ашылсын. Көбелек ашылды. Көбелектің ішінен бір алма шықты. Ал дер, енді сенің кезегің. Мен түйе таңдаймын. Түйе ашылсын. Бәрі келді саған себе тұланы шықты. Яғни сенің қоршында бірден оны байқосылды. Сонымен ойнымызды жалғастырамыз кезек сенде, кезек менде. Мен таңдаймын. Қай жануар таңдасын болады? Тасбақан таңдасын бекен? Немесе пингвинді таңдайын ба? Мен таңдаймын, тасбақан таңдайын. Тасбақа ашылсын. Тасбақа ашылды. Тасбақаның ішінен бір алма шықты. Енді сенің кезегің. Ит. Ит ашылсын. Ит ашылды. Иттің ішінен екі алма шықты. Енді менің кезегім. Мен пингвинді таңдайын. Пингвин ашылсын. Пингвин ашылды. Пингвиннің ішінен төрт алма шықты. Енді сенің кезегің. Ат. Ат ашылсын. Аттың ішінен бес ұпай шықты. Енді менің кезегім. Мен бүркітті таңдайын. Бүркіт ашылсын. Бүркіт ашылды. Бүркіттің ішінен төрт ұпай шықты. Енді сенің кезегің. Ит ашылсын. Ит ашылып қойды ғой. Піл ашылсын. Пілдің ішінен төрт алма шықты. Енді менің кезегім. Мен зебраны таңдаймын. Зебра ашылсын. Зебраның ішінен бір алма шықты. Ал дияр, енді сенің кезегің. Мен керік. Керік ашылсын. Керіктің ішінен бір ұпай ашылды. Енді сенің кезегің. Алдияр. Мен таңдайым. Сиырды таңдайым. Сиыр ашылсын. Сиырдың ішіне төрт алма бар екен. Менің қоржында жалпы 14 ұпай. Кезек сенде. Мен қоян. Қоян ашылсын. Қоянның ішіне екі ұпай шықты. Кезек менде. Мен таңдаймын. Мен қойды таңдаймын. Қой ашылсын.
қой ашылды, қойдың ішінен бес алма шықты. Алдияр, енді сенің кезегің. Ұлу. Ұлу ашылсын. Ұлудың ішінен екі алма шықты, енді менің кезегім. Мен қасқырды таңдаймын, қасқыр ашылсын. Қап, маған көңілсіз сұмайлық шықты. Алдияр, демек сен ойын шартының жеңімпаз атандың. Сонымен, Алдияр, кімге сәлем жолдайсың? Әжеге, атаға, мамама, Қазақстанға. Жақсы. Алдиярдың атанасына отбасына сәлем жолдаймыз. Хабарласқан көп-көп рахмет, сау бол. Достар, бізге хабарласқан тағы бір көрермемізді тікелей эфирге қосайық. Сәлемдесің. Есімің кім? Сен тікелей эфирдесің. Есімің кім? Сәлем. Сәлем, сәлем. Не отду сәлем. Тәсің нешеде? Алтыда. Жақсы. Ойын шартымен танысың ғой? Иә. Олай болса ойнымызды бастаймыз. Ойын экранға берілсін. Міне. Қай жануарды таңдайсың? Жолбарыс. Жолбарыс ашылсын. Саған бірден себепті алма шықты. Енді менің кезегім. Мен таңдаймын. Мен көбелекті таңдаймын. Көбелек ашылсын. Көбелектің ішінен төрт тұпай шықты. Енді сенің кезегің. Балық. Балық ашылсын. Балық ашылды. Балықтың ішінен бір алма шықты. Енді менің кезегім. Мен таңдаймын. Мен аран таңдаймын. Ара ашылсын. Қап, маған көңілсіз сұмайлық түсті. Яғни ойынды осы жерден тоқтатамыз. Сен бірден таңдың. Қуаныштысың ба? Рахмет. Жақсы, кімге сәлем жолдайсың? Мамама. Жақсы. Апама. Анасына, отбасына сәлем жолдаймыз. Хабарсан көп-көп рахмет. Сау бол. Достар, осымен біз тікелей эфирде үшіктер ойын ойнадық. Тікелей эфирге хабарласып, ойын ойнасаңдар болады. Ал өпіздарымызға керемет сыйлығымыз бар екен. Еске салайын. Достар, осымен көм тапқыр бағдарламасына берілген уақыт аяқталды. Бүгінгі ойын сендерге ұнады деген ойдамын. Кішкентай дос, балапанды қыз, тікелей эфирде кездескенше.